Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. ТВК арнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар. Студияда мен Бекзат Молдақұл. Дәл қазір орталық коммуникациялар қызметінде Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы баспасөз мәслихатын өткізіп жатыр. Онда облыс аумағындағы өзен ағыстарының энергетикалық әлеуетін зерттеу тақырыбына баяндама жасалуда. Бұл мемлекет басшысының 100 нақты қадам. Ол жоспарын орындау шеңберінде іске асып жатыр. Толығырақ 14:00-де шығатын күндізгі жаңалықтарымызда айтатын боламыз. Қазақстан Республикасында 2016 жылдың 1 мен 10 қыркүйек аралығында назар аударыңыз бағдаршам ұраны мен жол көлік жарақатының алдын алу жөніндегі 10 күндік өтеді. Ішкі істер департаментінің мәліметі бойынша 2015 жылы жол апатынан қаза табатын әр 3-ші адам жаяу жүргінші. Жалпы өткен жылдың қаңтарынан бастап жол қозғалысы ережесіне 10 өзгеріс енгізілген. Аталған мәселе төңірегінде облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы аудан қалаларда түрлі алдын алу шаралары бойынша ақпараттық түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Шымкентте нысанаға дәлдеп ату бойынша Қазақстан Республикасының кубогы жалғасуда. Түрлі облыстардан келген 100-ден астам мерген осыдан бір апта бұрын сайысты бастаған болатын. Жарыс Қажымұхан Мұңайтпасов атындағы орталық стадионда өтуде. Күні ертең жеңімпаздар анықталып, кубоктың кімге бұйыратыны белгілі болады. Нысанаға дәлдеп атушылардың барлығы бір-бірінен қалыс қалар емес, себебі жарысқа ең мықты деген спортшылар іріктелген. Бас төреші Жұмат Сасынбайұлы спортшылардың жылдан жылға көбейіп отырғандығын айтады. Осы жарыстың арқасында Қазақстан құрамасына жастарды іріктеудеміз. Талантты спортшы жастар саны көбейіп келеді. ТВК телеарнасының ұжымы үздіктер қатарынан көрінді. Шаһарымызда Қанатбек Досалиевтің мұрындық болуымен бақ өкілдері мен оқытушылар арасында шағын футболдан жарыс өтті. Сайысқа шеберліктерін шыңдамаққа 10 команда қатысты. Олар 2 күн бойы өзара бақ сынасып, жеңіске жетуге тырысты. Айла тәсілдерін іске асырып, қақпаға бағыттаған доптарын дәл тигізуге асықты. Ойын нәтижесі бойынша үздік үштікті Қазақстан Шымкент телеарнасы түйіндеді. Ал күміс жүлде ТВК телеарнасына бұйырды. Бірінші орында Ернияз баспаханасы еншіледі. Біз өте жақсы үлкен дайындықпен келдік. Негізінде бір нәрсені, ең басты нәрсені айта кететін нәрсе, біз үшін бұл үлкен жетістік. Себебі құрылғанына небәрі 2-3 жыл ғана болған телеканал үшін бұндай жаңағы үлкен додаларда, телеканалдардың арасында, бақ құралдарының арасында бұндай екінші орынды иелену біздің жалпы тарихта да бірінші рет болып отыр өзіміздің. Жалпы ол үлкен жетістік деп білеміз. Жігіттер өте жақсы өнер көрсетті, барлық командалар өте жақсы дайындықпен келген, барлық өнерлерін салып, осы жерде жаңағы 2 күн бойы жақсы өнер көрсетіп жарысты. Оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданының орталығы Шаян елді мекенінде жыл басынан бері тындырымды тірліктер атқарылып, ауылдың ажары арта түсті. Бұл туралы Оңтүстік Қазақстан облысының әкімдігінің баспасөз қызметі хабарлады. Атап айтқанда, Шаяндағы ұзындығы 6,2 шақырым болатын 15 көше асфальтталып пайдалануға берілді. Автокөліктерге арналған 6 көше кеңейтіліп, 7 жолға жаңадан аяқ жол төселді. Аудан орталығының сәулеттік келбетін жақсарту жұмыстары мұнымен тоқтаған жоқ. Абаттандыру жұмыстарын жүйелі қолға алудың нәтижесінде көше бойындағы жиектастар жаңартылып, су ағатын арықтар орнатылды. Бәйдібектегі орталық көшелерде жаңарған. Онда бүгінге дейін 10 орталық көшенің қақпасы жаңадан орнатылып, 10 гүлзар бой көтерді. Күндізгі жаңалықтар топтамасы әзірге осындай болатын. Сағат 14:00-де түскі жаңалықтарда қайта жүздескенше.